Жазғы демалысқа шыққан Несібелі Несіпбек сіңлілерін алып жаңа балалар алаңшасына келуді әдетке айналдырған. Мұнда сырғанақтан бастап денеңді шынықтыруға арналған тренажерлар бар. Үш сіңлілім бар. Осы жақта осы кешке таман күнделікті ойнайды. Өздеріне ыңғайлы үйде ішіп спайт, сондықтан осы жаққа келіп ойнайды. Самал Үш шағын ауданының тұрғындары балалар және спорт алаңшалары жөнінде өтініштерін қабылданып, халық қатысатын бюджет бағдарламасы арқылы жүзеге асқанына дән риза. Бұрындар жоқ болатын, міне балалар қазір дұрыс болып қалды. Алып келіп, ойнатып, алаңдамай қарап отырамыз сыртынан. Осылайша аудан бюджетіне бөлінген қаражатқа елді мекендердегі халықтың өтініші ескеріліп, әлеуметтік нысандар бой көтеруде. Біздің Абай ауданында қазіргі кезде 200 жалпы 34 елді мекен бар. 34 елді мекен, оның ішіндегі үшеуі қаланың орталығында, 31-і шетте шалғай аудандар деп айтсақ болады. Бізде енді 254 аула бар. Бүгінгі таңға өткен жылдың өзінде қазір 35-55-ін қойдық. Биыл қазір өзім айтып отырмын 27-сін. Тағы да қазір кезде жаңа халық қатысатын бюджеттеп тағы да 5 алаңшаға қаржы бөлініп жатыр. Абай ауданында биыл пайдалануға тапсырылатын 27 балалар және спорт алаңшаларының үшеуі осы Самал Үш шағын ауданы аумағында бой көтерген. Ұлы Дала мен Изенді көшелерінің қиылысындағы мына балалар және спорт алаңы осы төңіректегі ұл-қыздардың ойын сауық құратын ең сүйікті орнына айналған. Қымбат Сесенбекова: балаларым үшін уайымдамайтын болдым. Үйіміздің дәл алдында балалар ойнайтын алаң бар, дейді. Балдарға кішкене жаңағы алыстан районнан қалаға шығу да өте қиын ғой негізінде. Үйдің жанында ойнатып, батутқа бару үшін қазір үйдің дәл жанында балдарға алаңдамаймыз, алысқа кетпейді. Аумағы 12-24 спорт алаңына кешке жасөспірімдер футбол ойнаса, ересектер осындағы тренажерларда спорт жаттығуларын орындауға мүмкіндік алды. Мұндай ойын және спорт алаңдары Шалғайдағы Арғымақ, Ақжар, Самал Бір шағын аудандарында салынып жатыр. Аудан әкімдігі мүмкіндік шектеулі балаларға арналған ойын алаңшасы жақында бой көтереді, дейді. Ол мақсатта бюджеттен 32 миллион теңге бөлінді. Шынар Оразова, Ерлан Бексейітов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.